Қайырлы күн, достар! Арнама қош келдіңіздер! Бүгін сіздермен бірге банан қосылған осындай керемет пирог дайындайтын боламыз. Менмен бірге болыңыздар, видеомды тоқтай соңына дейін қараңыздар. Және арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Осындай жұп-жұмсақ өте нәзік болып шығады. Қажетті заттар ол жұмыртқа, ұн, сұйық май, банан, ванилин, және қопсытқыш қажет. Ең алдымен бананымызды алып, майдалап, турап аламыз. Езгенге ыңғайлы етіп. Барлық банандарымызды осылай турап аламыз. Банандарымыздың қатты піскен түрлерін алыңыздар. Сонда езуге өте ыңғайлы болады. Барлығын осылай езіп алдық. Дайын болған массамыздың үстіне жұмыртқамызды салып, жақсылап араластырамыз. Мен миксердің көмегімен араластырып шықтым. Венчиктің көмегімен араластырып шықсаңыздар да болады. Үстінен қантымызды саламыз, тағы да жақсылап араластыратын боламыз. Міне осындай масса шығады. Дайын болған массамыздың үстіне сұйық майымызды құйып, тағы да біркелкі болғанша араластырып аламыз. Достар, мен толық рецепті төменде описание бөліміне қалдырып кеттім. Сол жерден қарап жасай берсеңіздер болады. Енді құрғақ заттарымызды қосып аламыз. Онымыздың үстіне ванилинімізді, қопсытқышымызды салып, електен өткізіп, 2-3 бөліп салыңыздар ондарыңызды. Сонда пирогтарыңыз биік болып көтерілетін болады. Жақсылап араластырып аламыз. Сіздерге де жасауға кеңес беремін. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Егер сізге пирог ұнаса, комментарий бөліміне өз пікірлеріңізді қалдыра кетіңіздер. Міне осындай қоймалжың масса болады. Шет-шетін жинап аламыз. Енді осы уақытта пештеріңізді қыздырып қойыңыздар. 180 градусқа қалаған формаларыңызға құйып пісіре берсеңіздер болады. Менің формамның диаметрі 24. Осының үстінен құямыз қоймалжың массамызды. Барлығын құйып, шетіне дейін жететінде етіп, бірекілет осылай ұрғылап жіберіңіздер. Және бетіне мен мейізді сөйіп шықтым. Бұл міндетті емес, достар. Өздеріңіз қалаған жаңғақ жемістер сала берсеңіздер болады. Қызып тұрған духовкада 25 минут пісіріп алдым. Міне өздеріңіз көріп тұрғандай, қып-қызыл, әп-әдем болып пісті. Арасы толықтай піседі. Өте нәзік пирог болып шықты. Шаймен ішкенге өте керемет, әрі жылдам жасалады. Арасын кесіп көрсетейін сіздерге. Міне дәл осындай болып шығады, өте нәзік болып шығады. Назарларыңызға рахмет, қазақша контентті қолдап отырыңыздар. Сіздерге де ас болсын, сау болыңыздар.